Сүйінші, қуан қазағым, жақсы жаңалық шықты. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен, каналға қош келдіңіз. Егер видеоролик турысында толырақ мәліметке ие болуды қаласаңыз, онда арнамыздағы подписайтесь және де бір ғана лайк түймелерін баса кетуді ұмытпаң, ал онда біз бастадық. Бүгіннен бастап қазақ тілінде бұқаралық ақпарат құралдарын Петропавл қаласын Қызылжар деп, солтүстік Қазақстан облысын Қызылжар өңірі деп атайтын болатын. Яғни Қызылжар атауы барынша ауыл аудандарда қолданылмақ. Жалпы Петропавл қаласында өзінің тарихи атауы Қызылжар атауы қайтару туралы бастама 12 жылдан бері белсенді көтеріліп келеді. Алайда билік мәселені олжылтып алудан қорыққандықтан барынша уақыт созу тактикасын қолданады. Бірақ қалалықтар қаланы Қызылжар деп атай бастаса, билікке атауды өзгерту оңайға соқпақ. Петропавл қаласы 1752 жылдан барып кел және тұрып кел ағалы інінің атауымен кірпіш қаланды. Ал патша үкіметі бұдан көп қабатты үйлер салмас бұрын киіз үйлер бұнда қабырға көтерген. Алдағы уақытта электронды кітаптар, жалпы ақпарат сайттары, қазақ тіліндегі бұқаралық ақпараттар түгелденен Петропавл қаласын Қызылжар деп қолдана берсе, биліктің бұл атауды енгізбеуден басқа амалы қалмас еді. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз. Сау саламат болыңыз.